Тайтөбеде Рахымжан Қошқарбаев Тайтөбеде тұрады, ода дедімді болыпты. Содан біз соғысқа кеттік. Екеуміз бір жылғымыз. Одан мен 2 жас 2 күн ғана үлкен. Мен 17 октябрь, ол 19 октябрьде туыппыз, 24 жыл. Соғыста Берлинде бірге болдық. Ол 3-ші ударный армия, мен 5-ші ударный армия. Бірінші Белорусский фронт, Жуков командир кетті, біздегідей. Артынан мынау история болды. Ол кісіні есепте 54 жыл соғыс біткеннен кейін барып, ол кісіні герой атағына дейді. Туыптықты деген 30 апрель 45 жыл Рейхстагқа деген ат шықты. Одан бұрын жоқ. 54 жыл, да? 88 жылы ол кісі қайтыс болады, оның дүниелік болды. Сонда ол кісінің Рейхстагқа тіккен туын татар жігіті ме бір бар ғой. Жаңағы бір қазақтың бізде профессор атын білмеймін. Соғысы туды алып келіп, осы біздің госпитальде жаңағы бастығын өткізіп, соны сұрадым жанымды отырып. Қалай болды? Бұрын шықпап еді ғой. Неде? Оғыс айтады, Жоқ кітап жазады. Жоқтың кітабында осындай Қошқарбаев Қазақстанды отырғыны тұтып келеді. А біз оны защищать еттік. Мен государственный банк штар болады, дом правительства дейді, барлығын еді. Екінші майда бәрі соғысты, оғысының алған мына орден боево красный знамя, Қошқарбаев деді осындай, мен деді осындай, отечество войны первой степени, освобождение Варшава, бірдейміз. Соғыста болған, менің командующий 5-й ударный, генерал-полковник, первый комендант, Советский Союз Берлинде Сталин назначил еткен оғысын болып, оның поқырында да болды мен бәрі. Сол Тайтөбеде болған история, а оғысыме кездесіп сөйлескен жағдайым жоқ мені. Бұл как земляк, Ақмол облысын мен, Астархан ауданы, Қорғалжады, Ақмол ауданы, сосынан Талғат Бегілдинов, Лөтчік дүбәжді көремін май балықтықы. Сағадат Нұрмағамбет Алексеев аудан төртім земляк. Сағадат пенен, Талғат пенен 50 жылдық победе бірге болдық. Қаршыкеміз бар үйде. Сағадат қайтыс болды Ақкөлде памятник аштырды, музей портрет. Сонда бірге түскен. Жас ұлан балалары көріп, мұғалімдері бәрі. Ата сізде тұрсыз ғой анда бірге. Сонда 10 жылдық министер сабырының сөз болғанда бірге түскеміз. Талы съезде делегат болдық. Мен тұм соғыста земляқпыз, елге де земляқпыз Ақмола болды. Екіміз күліп, әгіде айтып, неге ұнатмыз. Бастығы қойады, историяда, сұрыз ба? Оғысы қайғы неден әгіде көтермегендік. Сосын өзіміздің қазақтың айтады ғой. Ол тауызды қазақ бір оқы қараша іші бөтсі, сенің атың кім Сәттар. Оғайдан алды, қарашайын ішек, мені ақшай ішем деген. Сонда ғайсын, қасені партизан жазушы қайтыс болды ғой, соғысы жазған газетті мен соны жазған. Төрт кісігі Қазақстаннан геройға жазады. Ғайсынға жазады, Қошқарбаевқа жазады, сосын Бауыржан Момышұлына жазады геройға. Ауылдағы, Алматыдағы төрелері көкімекі дейді ме? Қарсы шыққан, олар неге стойын деп, оны құсы жазды кітапты. Мен вырезкі кінімді бар. Партизан кім 2 жыл спецподготовку жасады. Ол күлі шет мемлекеттер әкет осы айтып, оғыс айтадым сонда жазды. Алла тағала мені тұрғып тұрғызып алат шығар. Мен жазықсыз талай адамдардың қанын төктім. Ол мүмкін жауы емес. Мен де жау емес. Ана жоғары қорғын жіберді, мен барып өлтірдік, ишалонды қираттық, штаб төртедік, ананы бәрін дейді. Әгідей жазу өзінесі бол. Әгідей жағдай болды ол біз. Қаншама мынау Қарағанды облысы Телман ауданынан бірге кеттік, Алматыдан Байынбек атынан үшінші.
күллісі қырылып қалды ғой жігіттер. Северный Донецкте күндіз форсировать өте, қайықпен өтеміз дегенде онда тамақ алмайды ғой. Партия бәріне де. Мен командир шостан кеп бұны 70 кг іші, әрбір дескі ол неде. Қамыстың ішінде өзінде тұрмыз. Қайықпен өтеді. Осы қайық ортаға келе жатқанда немістің алтысты бөліне миномет айғайлап келеді ғой, түйе оқырып. Сол қайық тура қайыққа түседі де қайық аударылды, кетті. 10 адам судың астында, біреу шыққан жоқ. Кешке қарай күн батқанның кезінде анау шаршаға тоқтады ма? Сонда бізде жау болды. Передача біздің переправа, перестрелянный көп кетіп жатты. Содан біз өттік аллалап, біреуіміз аяқпен неден. Мен кім сонда айтады ана ұстапта. Станки пулемет расчет по мощному мақты білетін болса, 60 стрелок земін, 60 адам, әті целый полк. Соны өттік, анда келетті, аммаған айтады. Третий батальон отступает, бекені помоги левый фланг команды. А бізде патрон жоқ. Маған сен наводчик, ана помощник. Сәттер, кім, ат, только смотри, екі-үш патроннан ғана. Бізге келетін жоқ. Ертең не ғана. Ана пулеметті стволын су құямыз. Водяной охлаж дейді. Су болмаса ол қызық бітеді тағы пулем төбінде қалады. Сөз атпайды деймін. Сондай жағдайда болды. Қаршын жас. Мен сенің алдында міне 92-демін қақсап отырып. Анау жігіттер сен сияқты. Қалай қаршын кетті. Суға кетіп өлді бишәрелер. Не елді көрген жоқ, не жұртты көрген жоқ. Мұндай жағдайда. Мен Аллаға шүкір абыройлымын дедім. 6 май күні былтыр 70 жылдықта Ақордада маған мынау құрмет Назарбаев тапсырып осына келіп қол ұстадым мен ол кісіге. Одан алдында екі рет болғанмын. Мен де уақыт бөлінсеңіз сізбен бірге түскен осы жағдайымды сіз президентсіз, мен екі рет жараланып осындай жағдайда Берлинге дейін барып қайттым. Ескерткішке немере шөбереге тарихта қалу үшін сізбен түскен карточкаңызды алуға бола ма деді. Ол кісіге сұрадым мен, қолын жібермеймін. Маған десейді, лақтырмайды. Дұрыс дейді. Мен өзінің бір фотокарс бендеріне бір қыз секілді. Сергей Бондаренко деген. Білесің ба? Сосын дейді, оған айтамын дейді. Сосын Бондаренко маған звондайды. Ана Правда газетінде, Егемен газетінде алдында шықтық бәріміз. Алфавитпен отырмыз, мен 4-ші оң жағынан. Анаған айтамын мен. Сонда айтады мынаны сөйлейді. А у вас боевой орден красный знамен? Да. Ешкімде жоқ мақтаныш. Мынау Берлинді алғанға мынау орден, бірінші орден кеңес үкіметі 18 жыл шықты. 17 жыл үкімет құрдық қой. 18 жыл. Бұзалу үшін. Сонда 200-ші делегат келді. Біреуінде жоқ. Абай генералдан құшақтайды мендегі әбетке барғанда. Ата көріңізші, енді Алланың берген бір бақыты.